Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері, біз әдеттегідей тікелей эфирде дәрігер кеңес хабарын бастаймыз. Бүгін біздің студиямыздың қонақтары Жетісу облыстық көп салалы онкологиялық диспансерде жұмыс жасайтын біздің дәрігер мамандарымыз келіп отыр. Сондықтан жақынырақ таныстырып өтейін. Жетісу облыстық онкологиялық бұрынғыдай қалды ғой сіздерде. Көп салалы клиникалық аурухананың бас дәрігерінің орынбасарлары Гүлайым Оразбекова, онколог дәрігер және Дауранбек Тұрсынқұлы Арыпжанов Дауранбек. Қадірменді біздің қонақтар, қош келдіңіздер. Енді біз хабарымызды бастамас бұрын біздің теле көрермендерге айтап өтейін, біздің тікелей эфирде жүріп жатқандықтан бүгінгі біздің онкологияға байланысты хабарымызға өздеріңіз толғандырып жүрген сұрақтар болса, тікелей эфирден сұрақ қойып, бүгінгі біздің мамандардан бірден жауап ала аласыздар. Біздің байланыс телефондарымыз 40-01-09. Енді Гүлайым, өзіңменен біз бірінші талғаш рет кездесіп отырған жоқпыз, сондықтан қазір жалпы Жетісу өңірінде мынау онкологиялық аурудың ахуалы қалай? Дәл қазіргі уақытта статистика бойынша қанша адам бізде есепте тұр? Жалпы осы онкологиялық аурулардың қандай түрлерімен біздің тұрғындардың көп ауырады? Сол жөнінде кішкене қысқаша ғана мәлімет беріп өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тікелей эфирге шақырғандарыңызға көп рахмет. Қазіргі таңда осы Жетісу өңірі бойынша онкологиялық ахуал күннен күнге өсіп келе жатыр десек артық айтпаймыз. Қазіргі таңда біздің жүйе бойынша, ақпараттық жүйелеріміз бойынша 6554 адам есепте тұрады. Соның ішінде 3 айлық енді есептік көрсеткіш бойынша 278 адам біріншілік тіркеуге тіркелді. Жетісу өңірі енді барлық Қазақстан Республикасы бойынша да және осы әлем деңгейінде де үш түрлі өзіміздің негізгі бірінші орында нозологияларымыз бар. Ол әрине сүт безі обыры бірінші орынға келіп табылады. Екінші орында бізде асқазан обыры, үшінші орында өкпе ісігі, төртінші орында тік ішек, тоқ ішек ісіктер болып табылады. Қазіргі таңда оның бірінші көрсеткіші әрине скринингтік тексерулер бойынша бірінші, екінші сатыда ерте анықтап жатырмыз. Сонымен қатар қазір көзге көрінетін және диагностикасы тереңдетілген фиброгастродуоденоскопиялар жүргізіліп жатыр. Ол терең ауқымда әрбір емханада қолжетімді болғандықтан асқазан обыры да екінші орынға шығып отыр. Сонымен қатар осы өткен коронавирус инфекцияның да бір жақсы жағы деп айтып кетуге болады. Плюсы көп адамдар компьютерлік томографиядан жақсы өте бастады. Соның есебінен осы өкпе ісігі үшінші орынға шығып отыр. Сосын колоректалды рактар дейді, яғни тоқ ішек, тік ішек бойы рактары қазір төртінші орында. Оның скринингінде өзінің орны бар. Сонымен қатар жүргізіліп жатқан дәрігерлердің жұмысы, қолжетімді диагностика, соның арқасында осындай көрсеткіштер болып отыр. Жалпы сіздердің мекемеде бұрыннан бері көп жылдардан бері тәжірибелі жұмыс істеп келе жатқан дәрігерлер көп қой. Дегенмен де сіздердің ғимараттарыңыз ескі. Жалпы менің естуімше алдағы уақытта облыс басшысы осы жаңадан құрылысын салып, жаңадан ғимарат салынады деген әңгіме бар. Сол рас па? Иә, ол рас. Біздің алдыңғы қатарлы ғимаратымыз 1940 жылғы, соңғысы былай айтқанда қатарына жаңадан құрылыс 1983 жылы болып табылады. Оған қарамастан әрине өз қызметін атқарып келе жатыр. Өз орнында үлкен глобалды проблема бұл министрлік тарапынан Ажар ғинаяттың бастамасы ретінде, сонымен қатар әкімшіліктің қолдауымен және қазіргі таңда осы Жетісу өңірінің әкімдігі қолдап осы алдыңғы күні ғана, алдыңғы жұмада ғана үлкен бізге визитпен, яғни вице-премьер-министр келіп кетті. Ол кісінің айтуы бойынша, иә, әрине жүргізіп жатқан жұмыстар ауқымды, бірақ жаңа ғимарат болса, жаңа мүмкіндіктер туады деген
жаңа ойлар айтылып, ол кісі бізді қолдап кетті. Оған осы денсаулық сақтау біздің басқармамызға рахмет айтқымыз келеді және ұжымымыздың басшысына. Қазіргі таңда үлкен осындай сұрақтарды көтеріп, ел болып жеткізіп жатырмыз. Жаңа жетсіп уақытқа салынады. Қашан пайдалануға беріледі? Бұның негізгі жобасы, түп нұсқасын әрине айтып өте қиын, себебі бюджет, білесіздер, бөлінетін ауқым 25-тен бастап басталады деген дүние. 25-ші жылы. Иә, ол қашан тұрғызылады, қашан салынады деп енді өтірікті айтпай қояйық, бірақ енді 25-тің басынан бастап жобаға қазір сметалық документтері дайындалған, барлығы дайын, берілген жер ауқымы да бөлінді. Қашан құрылыс басталады, қашан қол қойылады, содан бұйыртса. Жалпы біздің мынау науқастарды қуантуға болады дейсіз ғой. Енді расында жасыратыны жоқ, өте ескі ғимарат. Соған қарамастан біздің онколог дәрігерлеріміз аянбай еңбек етіп жатыр. Енді біз жасыратыны жоқ, жаңа айтып өттім ғой, бұл онкологиялық жаңағы аурулармен күрес жүргізіп жүрген көптеген біздің тәжірибелі мамандарымыз болды. Көбі қазір зейнеткерлікке шығып кетті. Дегенмен де солардың қатарын мына кіші буын жастар нетіп жатыр, ары қарай жалғастырып жатыр. Солардың ішінде енді мен қуанып отырғаным біздің Қазақстанға белгілі профессор, мынау медицина ғылымдарының кандидаты, сонау Шымқаладан деп айтайық, оңтүстік Қазақстаннан Дауранбек Арыпжанов Тұрсынқұлұлы бізге қатарымызға келіп, мен бір ай болыпты осы ендесіп жатырмын, сіздермен бірге жұмыс жасап жатыр екен. Дауранбек, қош келдіңіз біздің өңірге. Енді біз бұрыннан өзіңмен таныспыз. Дегенмен де сонау үлкен, мысалы екінші Астана деп айтуға болады, мынау оңтүстіктен келіп Талдықорғанда жұмыс істеп жатыр екенсіз, соған біз де қуанып жатырмыз бір жағынан. Қалай қарсы алып жатыр талдықорғандықтар? Үлкен рахмет. Бір айдай болды иә жұмыс? Иә, осы мамыр айынан бастап ауыстым осы жаққа жұмысқа. Біріншіден кеш жарық деп айтамын біздің көрермендерге, өте қуаныштымын бүгінгі осы телеарнаға шақырып, осы дәрігер кеңесі тақырыбындағы осы телеарнада қатысуға мүмкіндік барына. Енді Талдықорғанда мен бірінші рет емеспін, оның алдында өзіңіз білесіз үлкен іс шаралар болған. Біздің мекемеміздің басшысы Мадияр Амангелдіұлы жаңа операциялық әдістерді енгіземіз деп біраз тәжірибелік тақырыпта мастер-класстар өткізді. Соның бір-екі мастер-классыны біздің қазіргі жаңа енгізетін ем шаралар туралы, соның ішінде артериашілік, тамырішілік, химия эмболизация дейміз, тамырішілік химиотерапия деп айтамыз, сол тақырыпта енгізулерді бастады. Оның арқасынан бір жылдан соң 2021 жылы бастаса, 2022 жылының осы ақпан айында сол көп салалы онкологиялық клиникада осы Талдықорған қаласында Қазақстанда екінші болып тамырішілік рентген хирургия бөлімшесі ашылды, 10 орындық. Оған Талдықорғанда ашылды? Иә, осы Талдықорғанда ашылды. Оған өзіміздің шәкіртіміз Ильяс Ержанұлы деген кісі келіп қазір жұмыс істеп жатыр бір жылдан астам. Енді былайша жақсы қарсы алып жатыр. Енді оныңда қазір көрермендерде сұрақ туынатын шығар, енді осындай ма Шымкентті тастап не үшін келді деген бірінші сұрақ сондай болады ғой. Соған бола мен жауап беріп кетейін. Ол мен істеген мекеме қалалық онкологиялық орталық Шымкент қаласында, ол 75 жылдан астам тарихы бар. Үлкен мекемеде жұмыс істеп 20 жылдай жұмыс істедім, соның ішінде 18 жыл химиотерапия және тамырішілік онкология деген бөлімшені басқарып, сол жерде мен ғылым кандидаты, профессор атағын алдым. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік медицина академиясында кафедрада сабақ бердім. Сол арада балалар онкологиясымен айналысып, облыстық балалар ауруханасында штаттан тыс бас балалардың онкологы болып жұмыс атқардым. Бірақ енді қолымда істеп келатқан 12 дәрігердің 8-і өзім шәкірттерім болды. Сол шәкірттерім қатарсында осы Мадияр Амангелдиевич те болды, басқа да балдар. Енді Қазақстанда солтүстік жағында, соның кейін шығыс жағында онколог дәрігерлер жетіспейді. Химиотерапия мамандығы бойынша өзім шәкірттеріме ұсыныс жасадым, сояқта
Her birin bölümün görüşü kılıp şağırdı olardı, bırak olar yok. Sizin kanatınız aslında jüremiz deyip ketkisi kelmedi. Sonki men Narта өкілді өзім осы Мадияр Амангелдич бір жылдан бері айтып жүрген осы бізді Жетісу өңірінің онкологиясын көтерейік, жаңа жобаларды бастайық, бізде үлкен жұмыс басталып жатыр, осы жаңа онкология ашылу керек, соған бір жаңалықтарды кіргізейік, осы Жетісу өңіріндегі тұрғындарға деген онкологиялық жоғары мамандандырылған көмекті жақындатайық. Енді Алматы жақын болғанмен басқа өңірлерден осы жерде Памфилов деген жер бар екен, тағы басқа жерлер 500 километр, олар Алматыға дейін барғанша. Анау Алагөл мына жақ шеті. Иә, Алагөл бар. Енді былай қарағанда мынағы Қытаймен шекара, мынағы оңтүстікпен шекара, енді 500 километрдан астам жердің адамдарын бәрін Алматыға жібере бергенде дұрыс емес шығар деген ойларын айтты. Сөйтіп біз бірге осындай ойланғаннан кейін мен осы Мадияр Амангелдичтің шақыруын алып келіп отырым. Келгенде де жеке келген жоқпын, өзіммен тағы екі шәкіртімді ертіп әкелдім. Оның біреуі Әлібек Сабырбекұлы Абдрашев деген өте білікті маман, химиотерапия бөлімшесінде меңгерушісі болып істеп жатыр. Екіншісі Әлметов Сардар Бақтиярұлы деген, ол да рентген хирург, жалпы хирург, онколог дәрігер. Сол кісілерді қосып өзіммен біргелесіп келіп осы жерді, өңірдің онкологиясын көтерейік деген оймен келдік. Басқа ешқандай не әңгіме болған жоқ. Бір мен өзім еліме өпкелеп болады, ондай бір келіспеушілікпен кетіп қалады адамдар, ондай ешқандай не болған жоқ. Өкінішке қатты өкініп біздіңкілерден жіберді, бірақ бастығымыз да өте түсінетін адам, аяқта да Жақсылық Мәуленов деген түсіндіріп жағдайын бәрін айтқансын. Ол енді конечно елге көмек беру керек, біз бір отан бір ел болғансын деп сондай үлкен оймен, жақсы ниетпен, оң қадаммен бисмилла деп келдік. Жалпы Талдықорған маған өзіме ұнайды. Мен өткенде жолдарда болғанда да оңтүстікпен салыстыратын жерлері көп. Сондықтан адамдардың қарапайымдығы, күліп қарсы алады, көңілі ашық, жақсы сөйлейді. Бір өзіміздің елде жүргендей болып өзім сезінем. Ол мына медицина саласында болсын, жай қалада болсын, қазір енді қалаға келіп мысалға магазинге барамыз, базарға барып жатырмыз ғой, сол жерде адамдардың баяғы сөйлегендері біздің оңтүстікке жақын, мен ешқандай айырмашылық көрмей демде осындай кірісіп кеттім. Аса қатты сағына қойған жоқпын дейсіз. Енді отанды сағынасыз ғой, дегенмен былайша мен қатты анандай, мен оның алдында өзімде басымда болды, Астанаға барып жұмыс істедім ұлттық онкология орталығында, бірақ ол жерде кішкене сол ішке кірісу, баяғы коллективный былай қалыптасып кету қиындау болды ол жерде. Бұл жерде ондай болған жоқ, демде коллективке де қалыптасып кірісіп кеттік, жұмысты істеп кеттік, бәріміз бір бірін түсінеміз. Енді айта кетеріндей, негізі біз айтып жатырмыз ғой, Талдықорғандағы Жетісу облыстық онкологиялық диспансері болып басталған. Бұл клиникада өте үлкен тарихы бар, 70 жылдан астам. Соның ішінде айта кетсек, мысалға Абу Омарұлы деген кісі болған, көп жылдар, 30 жылдан астам басқарған сол клиниканың. Оның артынан Бектұрсынов Сәкен Мырзаханович деген доктор наук, профессор, иә, үлкен Қазақстанға әйгілі профессор, дәрігер, сондай басқарды. Оның артында тағы басқа кісілер болды. Одан кейін Болат Ахметович деген, ол кісі қазір енді зейнеткерлікте жүрген кісілер. Тағы да басқа кісілер, Ләйлә Мәутхан қызы деген химиотерапияда болды, маммолог кісілер, хирург дәрігерлер көптері, енді кейбіреулері енді өкінішке орай көз жұмған, әлемден өтіп кеткен, бірақ сол кісілердің жасаған мектебі, сол кісілердің жасаған жұмысы бәрі көзге көрініп тұр, коллектив қалыптасқан, өте білікті, жаста болса бәрі бірдей бір маман жұмыстарын атқарып келеатыр. Енді қазір Мадияр Амангелдичтің бастамасымен енді біздің жұмыс сол жұмысты ары қарай нығайту, күшейту, жаңа ем шараларды кіргізу. Мен жұмысқа келгенсін осы денсаулық сақтау басқармасында басшысымен де кездесуде болдым. Арман Серікұлымен, ол кісі де қолдау көрсетіп жатыр түгел онкологияға. Жалпы денсаулық сақтау ісін бәріне қолдау көрсетіп жатыр, бірақ соның ішінде енді онкология деген білесіздер, бұл әлеуметтік аурулардың қатарына кіреді, президенттің назарында әрқашан.
өкмөттүн назарында, министрдин назарында, сондуктан соган байланышты бизге деген көңүл бөлүү көп болуп жатır, ерекше жобалар көп. Энди биз келгели бери жаңы операцияларды енгизип жатırбыз. Энди Куда халаса осы Гүлайым ханым айтып кеткендей, мына жаңа аурухана жобасы асып, сол ашылатын болса, биз соган дайын болуп, жаңа-жаңа әдістер мен кирип жумусту баштап кетсек деген ой болуп жатır. Бул деген халкка да жаксы, өңүргө де жаксы, я науқастарга да жаксы. Энди сонун өзүндө казиргі таңда клиниканын энди тар деп айтсак да орын жетишпеушілігі бар, жалпы жер орналасқан жері 67 ғана шаршы метрді құрайды. Я, енді шағын, сон кейін енді айтып жатыр ғимараттары 20-30 жыл бұрын құрылған, бірақ оған қарамай жалпы коллективтің үндеуі, ынтылуы, жұмысқа болған мақсаты беделі үлкен, үстем. Бізде соған қарап атсалысып жатырмыз. Қазірдің өзінде біз мына медициналық туризм деп жатыр. Сонда мұтуға әрекет жасап жатырмыз. Осы мамыр айының өзінде біз уже шәкірттерімізбен 28-ден астам операция жасадық. Соның ішінде айта кетсек, бас мир тамырларына химиотерапияны тікелей жіберу, қуық асты безіне, қуықтың өзінің қатерлі ісіктеріне, ұйқы безінің қатерлі ісіктеріне тікелей химиотерапияның тамыр ішілік жіберіп, сондай химиобилизация ғой. Жоқ, бұл химиобилизация деген ол бауырға жатыр, мойнына жатырға жасалады. Бұл химия препараттарды тікелей сол ісікті қан жіберетін тамырларына тікелей жіберу әдісі, ол баяғыда болмаған. Сондай жаңа әдістерді қолданып 5-6 операциялар жаңадан жасадық. Соның өзінде 14-15 науқас шеттен келді. Бізге қазір сол оңтүстіктің өзінен, Қызылорда, Тараз, Шымкенттің өзінен, мына батыс Қазақстаннан, Ақтау, Атырау, Алматы, Астана, өзіміздің мына Жетісу өңірінен аурулар келіп жатыр. Солардың бәріне сол ем шаралар қолданып жатыр. Ол тек қана біздің рентген хирургиялық емдер. Ал енді химиотерапияда да сол Алматы, мына қазір қасымыздағы Қонаев қаласынан келіп жатыр аурулар. Хирургиялық емге де келіп жатыр. Хирургтар да өте беделді. Жалпы жұмыс бар. Нәтижесі қалай? Бар ма? Нәтиже енді алында болады. Бұл енді басталып жатқан шаралар. Бірақ қанша уақытта көруге болады? Мысалы, мен бірақ нәрсені түсінбейтін, химиобилизация бұл жаңадан шыққан, жаңа артериялық не арқылы, тамыр арқылы, көк тамыр арқылы тікелей жаңа бауырға жіберіледі деді. Оны өзіміз де куә болдық, көрдік сіздердің жасаған операцияларыңызды. Ал енді науқас бұрынғыдай алып жүрген химиядан бұның жеңілдеу түрі, иә сонда? Кішкен соған жаңағы екеуінің өзгешелігі қандай, айырмашылығы? Бұның айырмашылығы, біз мысалға мына бас миын деп айтайық, мидың ішіндегі ісікке біз химиотерапия беретін болсақ, біз тамырдан құямыз. Жалпы көк тамырдан құямыз. Ағзаға әсер етеді. Иә, көк тамырға құйған кезде бұл химия препарат, мысалға біз 100 миллиграмм беретін болсақ, ол біздің айналатын қанымыз орташа 5 литр. Соған бәрін сүйілтіп жібереміз. Оның ішінде қаншасы тіке миге барады, біз оны білмейміз. Ал енді біз ми тамырына тікелей катетер қойып, тамыр ішілік баяғы химиотерапияны жіберген кезде, біз 100% препаратты ісіктің ішінен өткіземіз. Ісік бірінші болып химия препаратты көреді, қабылдайды, оның 20-30% сол жерде қонып қалады. Сонан кейін қалғаны көк тамырға өтіп кетеді де, айналып келген кезде сол ісіктің аймағында жоғары концентрацияда химиотерапия жүреді. Сол дозасы өзгермейді, бірақ жеке сол аймақтың өзінде дозасы жоғары болып есептеледі. Соның себебінен 25-30%-ға нәтижесі дұрыс болады. Мысалға айтатын болсақ, осы біз бірінші істеген науқасымыз, ол жүре алмай, оның каталкімен алып келді, отыратын каталкімен келіп жатты, Алматыға операцияға ұсынды, ояқтан олар операцияға жарамайды деп ғылыми зерттеу орталығынан қағаз берді бізге, содан енді қоя қойыңдар, жіберіңдер деп. Соң біз осы емді ұсындық, сол кісі бізде емделді, 10 күнде өз аяғымен жүріп шығып кетті. Бұл үлкен нәтиже. Химия әрі қарай жалғаса ма, жоқ әлде бір рет сынама? Жоқ, ол эмболизацияда бар, тамыр ішілік химиотерапияда жалғасады, оның өзінің көрсетілген уақытысы, мерзімі бар. Мысалға химиотерапия эмболизациясы болатын болса, әр 21 күн сайын қайталанады.
Ал эмболизация менен болсо, 2 ай сайын кайталанат. Сүйтүп ауру жарты жылда эмделет. Сон жарты жыл эмделгенден кийин барып натыйжа көзгө көрүнөт. Жалпы биз жалпы айтабыз го, мына катерлүү ысык өтө адам үчүн алюминий ауру деп айтып жатırmız. Адам үчүн, адам агзасы үчүн жалпы психикасына катты таасир этет, я? Кез келген адамга бул сен жагы осындай катерлүү ысык менен ауырса, ул адам бирден түсүп кетүү мүмкүн. Психологиялык онун жаныясына да кері әсер етіп жатады мысалы. Ал енді біз жаңағы осы әдістерді, жаңа тәсілдерді қанша бірінші немесе екінші стадия дейміз ғой, сатысы. Қай кезде салынған ыңғайлы мысалы. Оның өзінің мына орысшалап айтқанда показания дейді ғой, өзінің көрсеткіштері бар. Бірінші стадия болсын, екінші, үшінші, төртінші стадия, әрбір стадиясында бастауға болады. Оның бәрі ісіктің қай ағзада орналасқанына байланысты, аурудың жасына байланысты. Содан кейін ол ісік алынатын болса, хирургиялық ем бірінші орында тұрады бізде, обязательно алып тастау керек оны. Алынбайтын болса, химиотерапия ұсынылатын болса, сол кезде өз аурудың жағдайына қарап өзінің көрсеткіштерімен жасауға болады. Біз ол жерде сатысына емес, аурудың жағдайына, содан кейін ісіктің алыну алынбау хирургиялық тәсілмен бе ота жолымен алынатын, алынбайтын ісіктер болады. Сол алынатын болса, оны алып тастау жөнді деп есептейміз. Онда басқа ем шаралар, ал алынбайтын болса, онда осындай ем шаралар қолданамыз. Бірақ бұл енді ауруды түгел жазып жібереді деп айта алмаймыз, бірақ өмір шандығын, өмір сапасын жақсартады деген мақсатпен жасаймыз. Өмір сүру деңгейін ұзартуы мүмкін. Иә, ол енді менің өзім тәжірибемде 10,000-дан астам осындай операциялар жасадық біз. Артерия ішілік соның көрсеткіштері қазір нәтижелері өте жоғары. Аурулар 3 жыл, 5 жыл ісігімен де өмір сүре береді. А бізге енді үкімет жағынан да, министрлік жағынан да қойылған талап, біз аурулардың бірінші, ең бірінші біздің көрсеткіш аурулардың ерте сатыда анықтайтын болсақ, екінші көрсеткіш біз ауруларды бәрін еммен қамтамасыз етуіміз керек 100%. Бірақ біз 100%-ға жете алмаймыз. Неге десеңіз, 17-20% аурулар уже өте өтіп кеткен ауру, қалыптасып нашар кезде келеді, емге батпайтын, амал жоқ. Бірақ соны көбейтуіміз керек. Одан кейінгі біздің сол аурудың нәтижесі. Біз аурушандықты өзгерте алмаймыз, бірақ аурулардың өмір сүруін, өмірін ұзату и өмір сапасын жақсылау нәтижесін көрсетуіміз керек. Бізге ешкім талап қойып жатқан жоқ, түгел онкологиядан жазып жібер деп. Бірақ сол онкологияға шалдыққан науқастардың өзінің кәдімгі өмірден өзгермей өмір сүріп, өмірін ұзатып, сол өмір сапасын күшейтіп, жақсылатып беру ең біздің міндетіміз есептеледі. Соған атсалысу керек. Сонымен бірге біз білеміз, Дәуренбек өзің балалар онкологиясын дәрігерсің, балаларды да емдейсің, үлкендерді, ересектерді. Қазір осы соң кезде мен көп байқаймын, балалардың арасында даже тіпті мынау кішкентай дүниеге келген сәбилердің арасында да осы онкология қатерлі ісікпен туып жатқан балалар бар. Оған не себеп деп ойлайсың? Жалпы маман ретінде, дәрігер ретінде. Балалар онкологиясы өте ерекше, ол қиын. Біріншіден ол психологиялық түрде ата аналарға қиын, екіншіден ол дәрігерлерге қиын. Неге дегенде, оның кейбір емделмейтін, мүлдем емге батпайтын түрлері де бар. Ол жерде біз маман ретінде де ештеңе істей алмаймыз. Бірақ оның себептерінің бірі ол, мына әйелдер баланы көтергеннен кейін өзінің денсаулығына дұрыс қарау керек, ең бірінші. Оған аймақтық экологияда байланысты, өзінің, біз айтамыз ғой, вредные привычки деп. Кейбір қазір әйелдердің ішінде темекі тартатындар бар, спирттік ішімдіктер ішетіндер де болады, кейбіреулері абаясында тұмау болады, басқа ауру болады да дәрілер ішеді. Ол дәрілерді қарамайды, қандай дәрі ішіп атқанын. Кейін сиректеу болады, кейбіреулері көтеріп, баланы көтергеннен кейін ол баяғы тоғыз келмейді да оны түсіргісі келіп дәрі ішеді, бірақ ол түспей қалады бала. Себептері көп, бірақ соның ішінде генетикалық себептер де бар. Ол да ерекше тұрады. Содан кейін ол генетикалық, негізі генетикалық ауру деп есептеледі. Көп әсер етеді. Иә, көп әсер етеді. Соның ішінде мысалға балалардың ішінде бізде бүйректің ісіктері жиі кездеседі. Содан кейін лимфа түйіндерінің ісіктері, мидың ісіктері,
көп кездеседі. Сон кейін мына бауырдың ісіктері, сон кейін саркомалар жиі кездеседі. Сол ауруларға біз ем көрсетуге әрекет жасаймыз. Бірақ себептері әртүрлі. Нығайлатып айтқанда мына конкретно мынау себеп деп айту қиын. Өте айту қиын. Ол бір жағынан жаңа айтып жатырмыз ғой, экологияда әсер етуі мүмкін деп. Енді жалпы жасыратын біз мысалы көбінесе онкологиялық ауруымен ауырған адамдар, науқастар дейік. Әрине біріншіден психологиялық жаңағы күйзеліске ұшырайды, екіншіден отбасы, содан кейін кейбір жандар мынау тездетіп ота жасауға асығып жатады. Жалпы мен ойлап отырмын, Гүлайым көп жылдардан бері жұмыс жасап жүрсіз ғой, жалпы отаға асыққан дұрыс па? Бірінші, екінші сатыда ота операцияға түскен дұрыс па? Немесе кейбіреулер айтып жатады, мысалы ота жасаған кейін ұзаққа бармайды, анау жаңағы ауа кіріп кетіп бірден тездетіп ана метастаза кетіп қалуы мүмкін, созылмалы. Ары қарай адамның өмірі ұзақ 4-5 айға немесе 2-3 айға дейін созылуы мүмкін дейді. Сол жөнінде не айтасыздар? Жалпы адамдар неліктен кейбіреулер немесе тіптен барғысы келмей жатады ота жасауға? Қай жағы дұрыс? Негізі онкологиялық ем күллі әлемде бірдей. Бізде де Қазақстанда біз протокол деп айтамыз. Біздің бізде 42 протокол бар. Оның 36 жүйе, әртүрлі жүйе мүшелердің нақты онкологиялық ауруларының емдеу протоколдары бар. Ол мысалы бас миынан бастап, өңеш, асқазан, арғарай. Соның ішінде 2 протокол бар паллиативтік ем туралы. Соның кейін арғарай мынау жоғары мамандандырылған ем қолданылатын протоколдар бар. Мысалға сүйек миының перистрансплантация костного мозга дейміз, оның жеке протоколы бар. Соның кейін радиочастотная абляция дейміз біз, жоғары энергиялы токпен ісікті күйдіріп тастайтын, оған жеке протокол бар. Соның кейін мынау комфортный лучевой терапия дейді. Сәулемен. Иә, сәулемен емдейді, бірақ ол сәуленің суретін 3D реконструкция жасап, объемын шығарады да, соған сәйкес сәуле береді, оның протоколдары бар. Ол протоколдардың бәрі біздің европалық онкологтардың, америкалық онкологтармен тығыз байланыспен тұрып, біздің Қазақстанымыздың онкологиясы түгел ESMO, ASCA деген бізде онкологиялық нелер бар. Ұйымдар солардың мүшесі болып есептеледі, солардың протоколдарын алып бізге ыңғайлатып өзіміздің елімізге. Біздің мамандар қарап, ол жерде де жай мамандар емес, бәрі клиент, профессор, доктор, наук, кандидат, беделді мамандар қарап, соны бізге сәйкелестіріп, сонан кейін денсаулық сақтау министрлігінің арнайы бұйрығымен бекітілген. Ол протокол бәрі жерде бірдей. Мысалға біз қазір химиотерапияда бір схеманы айтсақ, дәл сол ауруға сондай схеманы Түркияда да жасайды, оңтүстік Кореяда да, Германияда жасайды. Бірақ аурулар енді әртүрлі сенім атқарады, кейбіреулер жағдайлары бар, Түркияға кеткісі келеді, басқа елдерге кеткісі келеді, бірақ ем бірдей. Но менің айтатыным, маман не айтса соны тыңдау керек. Білікті мамандар оны бекерге айтпайды. Мысалға кейбір кезде біз айтамыз, мына ісікті алу керек. Соған сену керек. Бір кейбір кезде айтамын, жоқ алуға, мысалға асқазан ісігін біз алу керек дейміз да, омыраудың ісігін жоқ тұра тұрыңыз, біз химиотерапия беріп, әптен өлтіріп алайық, соны кейін аламыз деп айтамыз. Әйтпесе омырауды алып тастау ыңғайлы, хирургқа кесетті алып тастайды. Бірақ оның біз ойлап айтқан нәрсеміз, ол біз аурудың қазіргі жағдайының емес, келешегін ойлап айтамыз. Ол қайталамау керек. Біз істегеннен кейін ауру қайталамау керек, ол өмір ұзақ болу керек. Соған сәйкелестіріп біз ем ұсынамыз. Сондықтан мен көрермендерге айтатын, онкологиямен кім тығыз байланысты болса, мамандар не ұсынады, соған сенім атқарып, соны істеу керек. Тыңдау керек дейсің, бір сөзбен айтқанда. Сонда дұрыс болады. Оның кейін мен байқағаным, аурулар бір мамандан бір маманға жүгіреді. Бізден келіп кеңес алады да Алматыға барады. Алматыдан кеңес алады да Түркияға шығады. Қазір мына білесіздер, компьютерленген заман, онлайн консультация да бар, уже бармайды. Документтерін онлайн салады да солардың айтқанын қағаз қып шығарып, бізге осылай істе деп айтты деп керісі бір ойларын айтады. Бірақ олар ойламайды, ол Түркияның елінің өзінің онкологиясы бар, олар өзінің еліне қарап айтады.
Bizim yel başka, bizim avrular da başka. Son oylamayı da çok blaste dedi. Kibrizi keris bop şarat. Men aytarın degenim, avrular mamandan mamanga jügüre bermey, birevge senbey kalat, birevi bulay aytat, birevi bulay tegi negizi emde aytat. Bırak üç türlü aytsa avruda bir uje olar sasqalaqtap kimge barın bilmey, bir kimge senerim bilmey. Ya senimsizlik payda bolat. Sonduktan men özüm oyum мен Чымкентте істегенде де соны айтам. Чымкенттің маманы айтты, соған сеніңдер. Қазір мен біз Жетісуда істеп отырмыз ба? Талдықорған мамандары айтты ма? Сену керек. Ол жерде бәрі белсенді мамандар. Ол жаман шай бір дәрігер ауруды жаман болсын, ел емделмей қалсын, ел бірдеңе болып қалсын деп істемейді. Тек соның жанына шипа болсын, жақсы болсын, көмектесейін деп жұмысты бастайды. Bu жерде сонымен бірге Гүлайым мынандай сұрақ қойдым деп қар бізде сіздерде есепте тұрған адамдар бар, иә? Олар алғаш күннен бастап есепке тұрғаннан кейін мысалы қанша уақыт ауырады, жаңа ота жасалына, олар арасында химиясы бар. Осының бәрі тегін жүргізіле ма сіздерде? Иә, әрине оның барлығы тегін. Тегін ғой бұл. Әрине бірінші есепке тұрғаннан бастап тіпті егер әлеуметтік сақтандыру болса, онкологияға қатерлі енді қауіп бар деген науқастардың барлығы жасыл дәліз бағдарламасы принципі бойынша 15 күннің ішінде поликлиникада, 30 күннің ішінде бізге келіп, толық ем алғанға дейін, есепке тұрғанға дейін әрбір жолы, маршруты бізде бақыланып отырады. Сондықтан тіпті кейде әлеуметтік сақтандыру жоқ науқастар есепке тұрған күннен бастап осы ГОБМП дейді ғой, әлеуметтік осы халыққа берілетін ақысыз көмек, ол міндетті түрде беріледі. Алынатын дәрі-дәрмек, химия препараттар, сәулелі ем, операция барлығының оталары кез келген тегін болды. Барлығы тегін. Енді әрине науқастар бізде сопровождательная терапия деген болады. Қосалқы тағы да химиядан кейін өзі аламын, маған да витаминді комплекс керек, маған да бауырымды не, ол егер де ол дәрі-дәрмекте жаңа ГОБМП қатарында болмайтын болса, еріксіз науқастарға айтып жатамыз. Бірақ оның бәрі келісумен, егер де оның жағдайы келмей жатса, біздегі дәріханада кейін ауқымды қазіргі таңда алып жатырмыз дәрілерді. Оған мүмкіншіліктер бар. Ал енді егер жаңағы қатерлі іспен ауырған адам Жетісу облысында есепте тұр дедік, иә, сіздерде. Ауыл адам осы жақтан емделіп жүріп, Алматы қаласына барып, жаңағы республикалық онкология институттан ары қарай ем шара алуға бола ма? Әрине болады. Бұл жерде ең алдымен сол маманға барып. Өздері таңдайды, иә? Өз таңдайды. Қазір науқастың таңдау құқығы деген принцип бар. Әлеуметтік. Химияны мысалы жақтан ем алса, жақтан химия басқа қаладан ем алып, химиясында қабылдауға болады, иә? Е, болады. Енді бұның барлығы бюджетті жоспарлаудан басталады ғой. Біз өзіміздің халқымызға шаққан бюджетті жылдың соңында келесі жылға арнап жоспарлаймыз. Сол келген бізге науқас жаңа Дарынбек Тұрсынқұлов айтып жатыр. Қызылордадан, Шымкенттен келіп жатыр деп. Ол науқасқа да арналған жоспардан тыс медикаменттерді біз жоғарырақ беруге тырысамыз. Себебі біз науқастың контингенті қалай динамикасы өзгеретінін білмейміз. Әр жылдың өзінің контингент динамикасы бар. Бір жылы өкпе көп болады, бір жылы жаңағы асқазан көп болады дегендей, орналасқан жеріне байланысты нозологиялық әртүрлі болып келеді. Соған байланысты егер де сол маманға, сол мекемеге барып, маманның консультативті қорытындысын алып келіп, бізде иә, біздің мекемеде осы дәріні бере аламыз, сізге осы емді толыққанды жасап бере аламыз десе, сол кеңестік қағазбен бізге келеді. Біз сосын науқас сұраған кез келген ұйымға порталға қоя аламыз. Бұл жері порталын қазіргі бұйрықтарға сәйкес 3-ден 5 күн аралығында олар тосады. Институттарда әрине ол 5-тен 10 күнге аралығында тосады науқас. Сол өзінің тосу уақытына байланысты ақысыз жаңа жолдамамен ала алады. Қазір енді біз айтып жатырмыз ғой, енді өйткені Дәуренбек Тұрсынқұлын біздің Қазақстанда көптеген адамдар біледі, науқастар біледі, тұрақты науқастар бар. Енді біздің Жетісу өңіріне келгеннен кейін бұл кісінің артынан әрине іздеп келіп жатқан айтып жатырмыз ғой, Қызылордадан науқастар жан жақтан келіп жатыр деп. Бізде оған ыңғайлы жағдай бар ма, жасалған ба? Әрине бар. Орын бәрі жеткілікті ма? Әрине жеткілікті. Бізде ең алдымен бұл жаңағы медициналық туризм деген дүние бар. Шетелдерде сапаға жаңағы көңіл бөліп жатады. Қазір де Қазақстанға сал дәл сол дүниеге келдік. Яғни Дәуренбек Тұрсынқұлов біздердің ұстаздар қатарымыздан беделді адам келгеніне бір жағынан қуанып жатырмыз. Себебі адам сапаны көреді, нәтижені көреді.
барлык адамдар адамдын түрүнө эмес, жана имаратка да типти карамайт. Эң алдымен сапалы кимнен алып жатыр, кандай биликти адамдан алып жатыр жана көргөн кортунду көргөн адам келип жатыр. Оган барлык жагдай жасалынган. Бизге кошумча тагы Дәүренбек Турсунбулович келип, кошумча бюджетке тагы да дәр-дәрмектер алуу тууралуу усуныстар текшерилип жатыр. Бул кыс жаңа схемалар, жаңа действенный дейди го, натыйжалы схемаларды тагы да сунуп жатыр. Биздин протоколдордун тылсым өзүн бул кыс зерттелген тустары бар го, сонун бизге паш этип жатыр. Сол боюнча да биздин башкарманын колдоо менен башчыбыздын алып жатırmız. Оган көп рахмет. Казиргі науқастарымыз кең ауқымды толык схемасын алып чыга алат. Ким препарат болсун. Сонымен қатар операциялық блокта бүкіл жаңағы инструментарийлар жаңарып жатыр. Оған да қуанамыз. Жаңа істеніп атқан отаның көлемі, тіпті әрбір лапароскопиялық операцияға кететін бір науқасқа 1 миллионнан 2 миллионнан артық бюджет кетеді бізге. Біз оның барын қамтып жатырмыз. Былай айтқанда, сапасыз дүниені қолдану дегеннен кеткенбіз. Жақсы, ол бір мәселе. Екінші мәселе, бізде мысалы осыдан бірнеше жыл бұрын Дәуренбек Тұрсынқұлұлы келген кезде бізде химиомобилизация жасауға ыңғайлы жаңағы жабдықтар жоқ болған. Сіздер анау кардиологиялық орталықта жасап жүрсіз. Қазір қалай жұмыс жасап жатырсыз? Өйткені қазір сіз тұрақты осы жерде болғаннан кейін химиомобилизацияны жасауға да көп уақыт кетеді ғой. Оның үстіне адамдар саны көбейіп жатыр науқастардың. Ол жағы қалай шешілді? Әңгімен шыны керек. Біз қазірде соны екі ангиограф бар. Үлкен мекемеде. Ол біреуі кардиологиялық орталықта болса, біреуі облыстық ауруханада орналасқан. Біз солармен тікелей келісім шартта отырмыз. Науқастарымызды сол жаққа апарып істеп жатырмыз. Енді көбінесе қазір облыстық ауруханада істеп жатырмыз. Оған ангиограф қоюға негізі осы клиникада мүмкіндік те бар. Керекті десеңіз, біздің бас дәрігеріміз нағыз қажетті десеңіз, бюджеттен экономия болған суммаға алып та қоюға мүмкіндік жаратып беремін деп отыр. Бірақ біз енді қазір үлкен жоба алдымызда тұр. Білесіздер, жаңа больница соғылайын деп жатыр. Оның шешімі қабылданып жатыр. Осы 2-3 жылда жаңа ауруханада соғылатын болса, біз сояққа бет бұрып, жаңа сол баяғы оборудованияны сояққа қойсақ па деген ойды ұсындық. Иә, бірден. Неге дегенде біз мынаяққа қазір ол оборудованияны қоятын болсақ, біз уже жаңа ауруханаға соны көшіріп апаруымыз керек. Ол бюджеттен тыс ақша кетеді, сонан кейін ол уже 2-3 жылда моральдық ескіреді, сонан кейін көшірілген зат, оның аты көшірілген зат, жаңа ғимаратқа енді көшіріліп апарған, жаңа болған деп ойлаймыз. Бірақ енді ауруларымыз қазір тыңдап жатқанда айтуы мүмкін шығар, ойбай бізді скорыймен тасиды, аняққа барады, ауру көтере, ыңғайсыздығы. Бірақ ондай қиыншылықтар бар, бірақ оны біз мүмкіншілігі барынша жеңілдетуге, сол жердегі біздің тіпті жүргізушілер де охранниктер де қосылысып ауырлар тасып көтерісіп көмектеседі, оған әңгіме жоқ. Бірақ біз осы жақын арада осы облыстық денсаулық басқармасының басшысымен осы тақырыпта бірге Мадияр Амангелдиевич өзі сөйлесіп келісіп жатыр. Сол облыстық ауруханадан мүмкіндік барынша бізге 1-2 палата алып беретіндей мүмкіндік болып жатыр. Сонда біз науқастарымыз сояқтан жатып операциясын жасап отасы біткенсін, аяқтарына тұрып жүре алатын кезде қайтып біздің ауруханаға келіп орналасатын болып, сондай мүмкіндік жаратайын. Иә, тасымай, сүйремей, сондай мүмкіндіктерді қарастырып жатырмыз. Енді көш жүре түзеледі дейді. Бізде келіп алып, мынаны бүйт деп айту оңай, істеу оңай емес. Ол да үлкен жұмыс, бірақ жайлап-жайлап соған біз жақындап жатырмыз. Енді осы келесі жарты жылдықта кейбір өзгерістер болады, ол көзге көрінеді деген ойдамыз, ауруларымыз да сезеді оны. Бірақ дәрі-дәрмекке кеп қосалқы баяғы сұрағыңызды айтатын болсақ, бүткіл дәрі-дәрмектер бар. Қазіргі таңда біз 500 миллиардтан асық ақшаға тағы қосымша сұраныс беріп қойдық. Ол Астанада қаралып жатыр, оны басшымыз да қолдап жатыр, облыстық денсаулық сақтау басқармасы да қолданып жатыр. Бірақ кейбір ауырлар айтуы мүмкін, біз дәріні өзіміз алып жатырмыз деп. Ол сөздің негізі Гүлайым Естайқызы айтып кетті, біздің гарантированный объем бесплатной помощи деген бар. Сол тізімге кіретін дәрілер тегін беріледі. Ол тізімге кірмеген дәрілер, қарастырылмаған дәрілер біз жыртылып кетсек те оны алып бере алмаймыз. Неге десеңіз, ол қарастырылмаған. Оған қаржы бөлінбеген. Оған қаржы бөлінбеген. Кейбір науқастар айтады, жоқ, сіздердің өкімет беріп жатқан тегін химиотерапияны алғым келмейді, мен Түркияның
дәрісін алғым келеді, Японияның дәрісін, Американың алғым келеді дейді. Қазір білесіздер, 21-ші ғасыр ол дәрілерді әкеп, Алматыда аптекіде ашық түрде сатып жатыр. Біз оған қарсылық білдіре алмаймыз. Бірақ біз науқастарымызға айтамыз. Олар бізге тіл хат жазып береді, өз еркіммен алдым деп, оны да ашық көзімізді ашып айтып алайық. Соның кейін тағы бір айтарлықтай, науқастарымыз, тұрғындарымыз білу керек, бізде білесіздер, адам денсаулығы деген біздің үлкен заңымыз бар, иә? Сол заңға сәйкес ол не дейді, юридический документ, адамның денсаулығы өкімет пен әрбір тұрғынның 50% бойында. Өкімет қалайша адам денсаулығына жауап беретін болса, адам әрбір біздің тұрғынымыз, гражданин Қазақстанда, солидарно өзі қосалқы сол денсаулығына өз жауап береді. Сондықтан, если оның жағдайы келіп өз денсаулығына ақша жаратып жатса, оны міндеттемей, ой, мен осын жараттым, өкімет бәрін тегін беру керек, ондай болмау керек. Әрбір адамның денсаулығы өз қолында. Біздің науқастардың ішінде өзінің денсаулығына немқұрайлықпен қарайтындар да бар. Біз оны ашып-шашып айтпаймыз ғой, сіз қараған жоқсыз. Мына бір жыл мысалға осының өзінде қазір бір жылдап біздің аурулар тексерілуге шақырады, бармайды. Келмейді. Келмейді, иә. Оның бәрі тегін келмейді. Сонан кейін ауру алғаннан кейін бізге кішкене ренжиді. О, мен ауырдым, мен тегін қараңдар ондай. Ондай зорлықта болмау керек деп ойлаймын. Мен өзім ойым. Может, біреулер келісетін шығар, біреулер келіспейді, бірақ біз қаншалықты өкімет тарабынан мүмкіндік жаратылса, адамдар да, тұрғындар да, әрбір Қазақстанның тұрғыны өзде соншалық жауапкершілікпен өзде сауына тікелей қарау керек деген ойды айтқым келеді. Ол рас біріншіден. Екіншіден, біз жасыратын жоқ, қазақпыз ғой. Біз кейде осы дәрігер мамандардың айтқан тыңдай отырып, екіншіден басқа біреудің, көршінің, туысының айтқан жаңа кеңестерін көбірек көңілімізге қондырамыздағы. Мына соң кезде мен жиі естіп жүрім, мына айызды деген дәріні алып, жаңағы дәріханалардан науылаға малға берілетін дәрілер екен, соны көп пайдаланып, тіпті жағдайлар қиындап жатқандар тесіп жатырмыз. Осы жөнде не айтасыз? Мен енді бұл не бірінші рет дәрі-дәрмек туралы әңгіме болғаннан кейін айтып отырмын. Бірінші рет осы айызды туралы осындай ашық айдын сөз айтып жатырмын тікелей эфирде, бәрін естісін, айтайын. Айызды деген не дәрі? Ол мынау үйдің майда жануарлары, мына ит, мысық дейміз ғой, қоян, солардың бірінші рет оны ойлап шығарған кездегі ойлап шығарған мақсаты ғалым, ол сол майда үй жануарларын өлген денелерін вакуумдан тұратын ыдысқа немесе үлкен бір үңгірге салып, оны ауасыз шірітеді. Ол шірген кезде шіріп-шіріп әптен бітіп, анау сүйектері, еттері бәрі шіріп еріп кетеді де сұйықтық болады. Сонан кейін соны перегон жасайды. Астынан от жағады да, ана парланған парын суытып алып, мына самогон сияқты суытып алады да, соның шыққан дәрін айызды деп айтады. Бұл малға арналған дәрі. Бұның бірақ қана ірі қараға арналған, бірақ қана көрсеткен показаниясы бар. Ірі қара малды анау тамақты көп жесін деп ана аштық шақырады да. Білесіздер, Совет одағы кезінде петелетка баяғы конкурс болған, кім ірі қара малды тез семіртеді деген. Соны тамағына қосқан кезде, оны ірі қара мал жеген кезде аш бола береді де, тамақ жей береді, жей береді де. Тәбет ашады. Иә, тәбетін ашады да, содан кейін олар тез көлемін қосады. Маста тела қосылады. Соған арналған дәрі. Ешқандай емдігі жоқ. Бірақ оны кейінден басқалары сонда айыздың ішіп, өтірікте мына емшілікке салып, сүйтіп, қазірдің өзінде ішіп жүргендер бар. Біріншіден оны исі ужасный, баяғы енді айтып жеткізе алмаймын. Өте жаман исі. Оны тамшылап ішеді. Мен өзім жеке басымда көргенім, практикамда менің 4-5 науқасым сол айыздың ішіп жүріп өліп қалды көзінше. Өте ол ешқандай дәрілік затқа жатпайды. Мен түсінемін, оның қазір целый уже онлайн консультацияларын ашып алған, соны ішіп өздерін көрсетіп жүрген адамдар бар. Бірақ ол негізі жарнама жасап жүр. Ол ешқандай клиникалық зерттеуге жатпаған, ешқандай дәлелдігі жоқ нәрсе. Кейін енді біз былай ойланайықшы, біз бәріміз оқыған, мектеп бітірсек те сауатты адамбыз ғой. Кітап оқи аламыз, жазу әріп танимыз. Сауатты болғаннан кейін қалай малға арналған дәрін адам ішеді? Мен соған еш басым жетпейді, бірақ өзім жеке
ойым ауруларга да адамдарга айтадым, он мен айналыспау керек, ол қажет емес. Оны арзымайтын ақшаға тұрады, бірақ қымбат-қымбат әкеп сатады қазір. Ол Ресейден шығады, Украинадан шығады. Қазіргі политикалық жағдайды біліп отырсыздар, ол дәрілер келе алмайды маған. Сондықтан ол 2-3 есе бағасы көтереді. 20-30 мың теңгеден сатып жатыр, оның өзінің құны бір ары кетсе 1000 теңге тұратын дәрі. Қажет емес деп ойлаймын, менің ойым. Енді Гүлайым Естайқызының өзінің пікірі бар шығар. Бұл кісі бір жағы онколог, бір жағы патоморфолог, көп нәрсені айта алады. Жоқ, бір жағынан мен ойлайтын, жаңағы өзің айтып тұрғандай, оқыған, тоқыған, жоғары білімді адамдардың арасында осыған сенімділік пайда болғанда мен өзім таңғаламын. Үлкен азаматтар осыны кәдімгідей тапсырыс беріп, сатып алып, соны ішіп жүр ме, содан бері. Мүмкін ол сенім болып, адам психологиялық жағынан өзіне миына қондырып алғаннан кейін, мүмкін сенім шығар, содан кейін өзін жақсартты, жеңді, менің көмек болды деп айтуы мүмкін, иә? Ол да шығар. Мүмкін, иә. Енді ол адамның ең алдымен маркетинг, жарнама маркетингі, сауда. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде былай айтқанда сауда жасалынады, бірақ оның нәтижесі ешқандай органмен қадағаланбайды. Не сатам, не кием, не ішем, барлығы қазір саудаға айланып кетті. Сондықтан халыққа, жаңағы сіз айтасыз ғой, көз ашық халыққа ең алдымен сауда маркетингіне көп көңіл бөле бермесін деп айтқым келеді. Егер де ол сататын адамдардың құжаты, жаңағы жүргізілген нәтижелері, бізге әрбір жеткізілетін препараттар бір жылдық дүние емес, ол көп деген зерттеуден өткізілген, мыңдаған жылдар зерттелген дүниемен әкелінеді. Оны белгілі бір науқастар қауымымен зерттейді. Ол когорт әртүрлі зерттеулер болады. Оны салыстырады, салыстырмалы деңгейдегі А, Б, С, Д нәтижелігін анықтайтын бақылау орталығы болады. Соның барлығына сарапталып кеткен препараттар, ал енді мына дүниелер енді ветеринарлы аптекаларда сатылғаннан кейін оның өзі деңгейінде қандай екенін біліп тұрмыз. Енді оны жасыратын жоқ, мен өзім жақсы танитын бір ер азаматтың осы дәріні ішіп өткен жылдары көбірек мөлшерде ішіп қойған, оны тамшылатып ішу керек қой. Сол көбірек ішіп қойып, мөлшерден тыс ауруханадан іші өтіп кәдімгі тоқтамай әлгі неден кейін айыздыдан кейін ауруханадан бірақ шыққан мысалы. Жасыратыны жоқ. Оның кері әсер еткен. Улану ғой организм, токсикалық әсері. Енді айтып тұрмын ғой, баяғы өлген ит пен мысықтың етінен жасалған, баяғы ірітіп шіртіп жасалған ол дәрі болып та есептелмейді. Ол тек қара ірі қара малға берілетін ғана нәрсе. Мүмкін осы жөнінде көбірек біздің онколог дәрігерлер айту керек шығар. Негізі енді бізде науқастарымыз мына биологиялық активный добавки дейміз ғой, соларға барды деп айтамыз, көп көңіл бөледі. Потому что оның рекламасы көп, баяғы маркетинг жолы қойылған. Ол жерде аптен баяғы белгілі әйгілі әртістерді, белгілі адамдарды шақырады, оларға ақша төлейді. Олар ішіп жатыр ма жоқ па біз білмейміз көзімізбен, бірақ олар шығады, мен әйбетмін, жақсымын деп реклама жасайды. Содан кейін адамдар алып ішеді, сұмдық ақша алып ішеді жылдап. Мен өзім оған қарсымын. Маған кім де келсе осындай сұрақпен, мен соның баяғы рекламасын жасап жүрген кісілерден бірінші баяғы официальный баяғы дәрі дәрмек болсын, БАДы болсын, мен сұраймын, клиникалық зерттеу бар ма, болса қай журналда шыққан, қандай топтар жиналған. Осы жерде сөзіңді бөлейін, Дарынбек, мынау қара зере деп жатырмыз ғой, черный тмин. Мына сырттан келіп жатыр, қазір оның түр түрі мен соны не істейміз ішіп жатқандарға? Енді ол майлардың 3-4 түрі бар, мысалға біз айтамыз, зығыр майы дейміз ғой, линяное масло. Зығыр майы ол тек қана енді біздің мұсылман халықта баяғы плов дейміз. Соны жасауға болады, ол өте дәмді. Содан кейін зығыр майын мына қант диабетімен ауыратын ауруларға ұсыныс жасайды. Оның құрамы сәл өзгеше, баяғы жай пісте майдан басқа майға қарағанда жеңілдеу қорытиды. Ол болады. Оны онкологқа ішуге болады. Жоқ, онкологқа емес, тамаққа қосып ішуге. Енді баяғы тмин деген баяғы майын оны тек тамаққа, салатқа қосып ішуге өзінің бір показаниялары бар, бірақ именно онкология демдейді деген ондай нәтижелері жоқ. Бірақ бәрі соған қазір ауып кеткен. Египетке білесіздер, қазір турфирмамен барып жатыр, ол жақта ол мода, олар үстіне де жағады, оны ішеді де жейді де. Енді ол олардың
солардын жерине калыпташкан, менталитетине калыпташкан нерсе. Биз мисалы казакы баягы кымыз, кымыран, баягы курт жейбиз ой. Олар баягы сол сыяктуу нерсе, одан артык эмес. Сондуктан мегам келип кенес сураган наукасттарга мен айтам, өмүрүңүздө эчтеңе өзгөрмөйдү. Бизде эч кандай диета жок. Мисалы аз казаны ишеге операция болмаса, уйку бези операция болмой. Омурабы өпкөсү ауырып жатса, эмнин ортосундагы үзүлүштө эмне иштөөгө болот? Бар нерсе иштөөгө болот. Калган тамакты жей бериңиз. Кымыз кымырааңызды ише бериңиз, беш бармагыңызды, бирок тоюп жемеу керек. Мыгайтуу керек. Иә, тоюп өзүбүздүн кадимги бизде азыр тары жемейди адамдар. Мисалга тарынын күчү, онун пайдасы баягы зыгырдан да баскадан да көп. Бизде көже жемейди ишким, жүгөрү көже жемейди, бидай көже жемейди, эмне кылып жемейди? А ал бизге калыпташкан нерсе го. Биз сонун жеп өстүк го. Ата бабабыз сонун жеп өстү го. Эмне биз ону истейбиз? То есть биз жейтин нерсе мынау крупы, грубого помола. Каранан жемейбиз. Ахнан жейбиз. Неге? Ол болмау керек. Біз сол өзіміздің қалыптасқан нәрсеміздің жерімізде өсетін нәрсенің жеуіміз керек. Жақсы, біздің жаңа режиссерлеріміз айтып жатыр, уақытымыз эфирдегі аяқталды деп. Сондықтан енді бүгін Дәуренбек Тұрсынқұлы, Гүлайым Естайқызы, сіздерге көп рахмет. Енді Жетісу өңірінде өзінің қолтаңбан қалады деп мынау шәкірттерім шақырады. Жұмысың үлкен, жеміс тілейміз. Мен ойлаймын, осы жерде біраз медициналық жаңағы сапалы мынау қатерлі ісік ауруларын емдеуде үлкен үлесің болады деп. Сондықтан әр уақытта сіздерге сәттілік. Қадірменді көрермен, біз осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада кездескенше.